Кайырлы күн, көрермендер. Бүгін сіздерге осы ірімшіктің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Арнама тіркеліп, қолдап кетіңіздер. Бұл көп уақытты алғанмен өте дәмі деген супер болып шығады. Ерекше жасап көруге болады. Ең алдымен қазанымызға сүтімізді құйып аламыз. Мендегі 4 литр сүт. Міне сүтімізді құйдық. Енді қақпағын жауып, шамалы беті қаймақтаған кезде осылай шамалы қозғап жібереміз де. Сапыру керек, негізінен сапыруды ұмытып кетіппін. 5-6 мәрте сапырып жіберсеңіздер жақсы болып шығады. Осылай айранымызды құйып аламыз. Менде 4 литр сүт болғандықтан бір орта кесе толтырып құйдым. Осылай біраз қозғап тұру қажет. Іріген кезде тоқтатып астын жай қоямыз. Осылай сары суы бөлініп шығу керек. Қақпағын жауып 1-2 минуттан кейін тағы да көреміз. Оты жайге қойдық. Басып астын осылай өз сары суы шығып бөлініп, кемінде 3 сағат, 4 сағат баяу отта қайнататын боламыз. Менде қазір 2 сағат қайнады. Қозғамаймыз, осылай шетінен көреміз. Сарғая бастаған кезде үстіне шекерімізді салып, тағы да 1 сағаттай қайнататын боламыз. Міне 1 сағат өтті, ірімшігіміз дайын болды. Осылай сүзіп алып, ыдысымызға салып, ұсынсаңыздар болады. Өте керемет болып шығады. Дәмі де ерекше. Балаларыңызға жасап берсеңіздер, демде жеп қояды. Арнама тіркеліп, қолдап, басқа да видеоларымның рецепттерімен бөлісіп отырыңыздар. Таныстарыңызға жіберіп ас болсын.